Мен ол үйге енді бармаймын. Ата енем жас, елуден енді асқан кісілер. Бөлек шығуға жолдасымның құлқы жоқ болды. Қайнаға мен абысының бар, олар бірақ бөлек тұрады. Бұл алматылық ару Әлияның хатынан үзінді. Ол енесімен тіл табыса алмағандықтан бөлек шығуды қалайды. Жолдасымен ара қатынасы өте жақсы. Ал ата енемен бір үйде отыру мүмкін емес дейді. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде шаңырақ бағдарламасы. Ал бүгін жұма, әдеттегідей дәстүр бойынша шаңырақта ой талқы. Жастар арасындағы өзекті мәселеге жастарымыздың өздері жауап берсін. Біздің бүгінгі тақырып: ата енемен бірге тұру керек пе? Көпті көрген баласына тілекші ата-ана мен келін бір үйде сыйласпай жатса не істеу керек? Бөлек шығу әлде заман талабы ма? 75-71-32 құрметті көрермендер, хабарласыңыздар. Ал мен келесі кейіпкерлерімізді таныстыра кетейін. Бізде қонаққа келіп отырған Айман немере келін екі енесімен келіп отыр, иә. Таныстыра кетейін: Нағима Құлмағанбетова және Бағлан Кәрменова. Қош келдіңіздер, апа. Рахмет, рахмет жан. Денсаулығыңыз қалай? Алла деп жүріп атырмыз. Осы балаларымның берген қуатының арқасында. Екі келін міне, біреу туғаным, біреу немерем, екеуі қолымда. Неше келдіңіз бар? 81-демін. 81-дегісіз. Неше келдіңіз бар? Төртеу. Төртеу де қолыңызда тұрды ма? Жоқ, қолымда тұрды. Қолымда тұрды. Бір бала, екі бала менен бір-екі жыл тәрбиелеп, өсіріп, өздерін біріне-бірін бауыр бастырып, күйеулеріне жақсылап тәрбие беріп, сөйтіп шығарып салдым. Үшеуі бөлек тұрады. Бір келінім мынау қолымда өзіммен бірге жасасқан, бұл үлкенім 33 жыл болды бірге келе жатырмыз. 30 ауыз сөз айтысып көрген жоқпыз қолынан. Алла сақтасын ондайдан. Мінекей. Енді одан кейін анау осының бір еркек баласы бар, екі қыз баласы бар. Екі қыз баласы да тұрмыста, жалғыз ұлының анау келіншегі. Немере келдіңіз? Немере келінім. Бұл келінді алғанда комедиен сендерге айтып берсем, ол бір история. Айтып берсеңіз өте қызық әрине, бірақ қазір бізге пікір білдіреміз деп хабарласып жатқан көрермен бар. Ол мен Қарағандыдан. Апа, қазір бір көрерменге кезек берейік, сосын сізден сұраймын. Жақсы, жақсы. Рахмет. Алло. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Құндызсаң, қалайсыздар? Аман есен, пікіріңізді білдіресіз бе? Жоқ, әлде сұрақ қоясыз ба? Ата-анамен, ата-анамен тұру керек па деген сұраққа жауап берейін, жаңа пікірімді білдірейін деп жатыр. Пікір білдіресіз демек? Иә. Пікіріңіз қандай сіздің? Мен негізі ойым ата-анамен тұрған дұрыс. Мен өзім үйленген 26 жастамын, қазір бұйырса 4-ші балам болады да. Неге келгенім? Бізге ата-ананың маңызын датабо қажеттілігі, жұмысқа шығайық десек, баланы тастап кететін адам жоқ. Нянеге сенбейсің қазір, жасы білек, тұрмыстың таусылған бәрі, нерві шетіп кеткен ғой бәрі. Сіздің ата-анаңыз қайда қазір? Мен ата-анам, мен өзім Қызылорда облысынан хабарласып тұрмын, ата-анам Арал ауданында, ауылдық жерде тұрады. Демек сіздер шаңырақ көтерген күннен бастап бөлек тұрасыздар ғой? Иә. Қолға алу ойда бар ма ата-анаңызды? Ата-анамызды қолға алу ойда бар ғой, кішкене аяққа тұрып алып, кішкене тұрмыс қажеттіліктерімізді ретке келтіріп алсақ, қасымызға алғанымыз келеді. Өйткені мені тәрбиелеп өсірген адам менің балдарыма да керемет тәрбие береді деп ойлаймын да. Ата-ана деген жақсы ғой, қай жерде де керек ақыл сұрасуға, кеңесуге. Құрметті көрермен, сіз өте орынды пікір айттыңыз. Себеп қазір ата-ананың балаға беретіні өте маңызы бар, тәрбие өте үлкен. Енді мен келесі біздің студиямызға келіп отырған қыз бен жігіттерімізді таныстыра кетейін. Аружан Сәрсенбек, Аягөз Өмірзақ, Алтынбек Қанатқали, Әлібек Манап, Еламан Өмірғазы. Қош келдіңіздер. Енді осында жігіттерден сұрасам пікірлеріңіз сіздердің. Ата-анамен бірге тұру дұрыс па? Менің ойымша ата-анамен тұру дұрыс. Себебі мен біздің отбасыда 4 ұл, мен ең кенжесімін, әлі де бойдақпын, жасым 24-те. Қазір таңда менің әкешем Тараз қаласында тұрады. Өзім Астанада жұмыс жасап, жастар саясатына байланысты. Үш ағамда үйленген, бірінші ағамда 4 бала, екінші ағамда 3 бала, үшінші ағамда 2 баласы бар. Олардың әрқайсысы өте қуанышты, себебі
жеңгелерім де қуанышты. Осы ата-енесімен тұру не себеп? Себебі керек кезде олар бағып дұрыс тәрбие бере алады. Және де менде болашақта енді ең кенжесі болғаннан кейін менің ойым әкешемді осы Астана алып келіп, солармен бірге тұрып, келінмен бірге тұрамын деген ойда. Демек сіздердің жеңгелеріңіз ата-енемен тұрды ғой? Иә, қазіргі таңда екінші ағам тұрады бірге. Кезек екінші ағаңызға келді? Иә. Кейіннен үшінші ағаңызға, сосын сізге келеді дейсіз ғой. Yeah, рахмет пікір білдіргеніңізге. Айман, енді сізге сұрақ. Жаңа біздің көрермен пікір білдіріп кетті, өте орынды. Балаларыма қарайтын, бас көз болып отыратын ата-ене үйде болған дұрыс дейді. Тағы қандай бір қасиеттерін толықтыра кетесіз? Мысалы, мен қазір кішкентайларым бар ғой үйде. Оларды сабаққа апару керек, одан кейін тағы да түрлі-түрлі кружоктарға апару керек. Сондай жағдайда енді кішкентайды мен осы кісілерге тастап кетем. Және де жаңағы той, домалақ, қонақтарға барамыз. Сол кезде жолдасымыз екеуміз кәдімгідей бойдақ адамдар сияқты ештеңеге алаңдамай солай жүреміз да, өйткені сенетін адамымыз бар үйде. Тамақ беру керек еді, жоқ қалды, не болып қалды деп уайымдамайсың ғой? Иә, ондай уайымдамаймын, ондай жағынан. Ал ас үйге кім жауапты? Ас үйге біз неде енді мынау келіннің шаруасы, ал мынау ененің шаруасы деп ондай бөліп жаратын қағида жоқ. Кім, мысалы мен бала жылап нетіп жатқан жағдайда мен мамам көмектесіп жүреді ондай жағдайда. Ал кімнің қолы бос солай. Ал мамам қазір неде жұмыста ғой, кешке дейін. А кешкі уақыттарда тамақты бәрін өзім дайындап, апа көмектеседі көбінесе. Жаңағы манты тигенде, жаңағы сондай жағдайда көмектеседі. Жаңа апа айтып кетті бір оқиға деп сіздердің танысыңыз, иә? Соны апа айтып кетсеңіз оқиғасын. Енді осы Алланың берген балаларының, перзенттерімнің қуаты шығар, Құдайдың берген. Төрт еркек балам бар, төрт келінім бар, бір қызым бар, тұрмыста жалғыз қызым Қарағандыда. Бәрі өзі балалы, шағалы, үрім бұтақты, зәузәтті. Біз де бір, мен өзім атам екі ағайынды болыпты, үш ененің қолына түстім, 18 жасымда өзім. 90 денем болды, 50 денем болды, 30-40-қа қараған бір енем болды. Атамның інісінің әйелі, жаңағы 90-дағы енем, ұлы енем, одан кейін өзімнің енем болды. Бірақ әкем, шешем тәрізді, өзім анам тәрізді болды енелерім, мен білмеймін. Мен сол кісілерден көрген өнегімді осы мыналарға өзім жасадым. Міне 33 жыл болды мына келінімменен отасқанына, күйеуіммен бір 30 ауыз сөз айтысқан жоқпын, білмеймін. Ондай айғай шу дегенді жасырғанымыз білмейді өзімізді, отымыздың басы. Ал енді мен өзім келін болып түскенде 18 жасымда түстім. Мен түскенде біздің әулеттің ең кіші мен екім, ең кіші келін. Одан кейін қазір Алланың жазуыменен бәрі өліп қалды. Алғы ұру, лел, ұял, терек едік, бәрі қайтыс болды үлкендердің соңы ең. Мен міні 81 жасқа қарап, сол тумаған анау ата ағайындарымыздың, мынау қарақатың жаңаға білдейіне деген сол менің қайнымның қызы. Апа, енді бәрі түсінікті ғой, бірақ қазіргі жастар, қазіргі жастардың керек десеңіз, енелер де қашады балаларынан, бөлек тұрғысы келеді. Неліктен, неге қазақстан шығар олар? Біз мынау көзімнен таса болса, мен жаңақ шөберелеріме отыра алмаймын. Ешкімнің үйіне қонаққа барғанда да дәйектеп отырмаймын. Біреу бірдемеге түседі, біреу бірдеме болады. Сендер қарамайсыңдар деп, енді Алланың берген қуаты шығар. Қайдан білейін, әркімнің жаратылысы әртүрлі ғой енді. Бірақ адам төзімді болған жақсы. Шыдасаң шырын боларсың дейді қарақтарым. Мына бала дұрыс айтып отыр әнкей, әкешімді қолыма алам дейді, дұрыс алғаның баланың кенжесі алады. Әйтпесе әкешесін ең үлкен алады. Мен өзім ана кейінгі балалардың жұмыс бабымен жібердім кейінгі балаларымды. Басқа қалаға? Басқа қалаға жібердіңіз? Иә, Шұбаркөлде, Қарағандыда. Ал енді мынау үлкен балам өзімнің ауылда, ауданда, жаңарқада жұмыс сонда болды да осының қолында қалдым. Алланың берген тәуба қылдым, Алла тәуба, мыңға да шүкіршілік. Соның қолында отырмын, білмеймін енді қайдан білейін. Апа, бізбен таныстығыңыз сұрап жатыр. Енді мына Айманды өзім мынау Қарағандыдан пойыздан келе жатқан. Содан бір кішкентай қыз бала келді де қасыма кеп, апа, сіздің қасыңызға отырайыншы, апа, қасыңызда орын бар ма деді. Ойбай құлыным ай, келе ғой, келе ғой, менің де сендей балаларым бар ғой. Қыз бала деген қиын ғой, құлыным, далада жүргенде қыз бала деген қиын.
деп сүйдедім қасыма, мына жағым әрге жағым отыр, қазір ана балалар былай-былай өтеді де сені отырғызбайды ғой деп сүйдедім мынаған. Сосын сөмкесімен келді да жезқазғанда оқиды екен мұғалімдік оқуда. Менің қасыма келіп сөмкесін алып келіп астыма салып, мен ірге жағыма тығып алып отырдым. Енді айтқанымша болған жоқ, жаңағы балалар сартылдады ғой. Сосын сартылдағасын өзім немерем келе жатқан өзіммен бірге мынаның жолдасы. Сосын енді болашақ жолдасы ол кезде. Мына баланың тәртібі жақсы дедім. Апа деп келіп менің ірге жағыма келіп тығылып отырды. Мына қыздан айырылма, мына қызға сөйлес деп ымдаймын ана балама. Ол екінші етажда жатыр. Ымдасам ол жаңағы апа қойшы дейді, апа қойшы дейді. Содан телефон, бірақ қызда да телефон, ұлда да телефон. Мен телефонды білмеймін ғой енді. Содан енді жарайды, енді сөйлесіп жатқан шығар дедім. Өзімнің жаңағы Шұбаркөлді істейтін дежурный болып істейтін ұлым қасымда келе жатқан кенжем. Тура 40 жасымда туған, сол да айтты, мына қыз бала жақсы екен, береке сөйлесейші мына қыз балаға деп шығарып алып айтып кетті оған. Мен айттым анаған сөйлес дедім, білмеймін деп. Не жарайды деп үйге түсіп қалдық. Ай береке, мына бала жақсы, түсіріп алып қалайық, ауылдан алып қалайық деді. Манадырда деген станциядамыз. Сосын бұл оқуға кетті, балам үйге түсіп келді. Содан жүрді он шақты күн. Бір күні балам жетіп келді, ауылда жұмыс істейтін. Апа, мен әнеу қызға сөйлестім, телефонын тауып алдым, жезқазғанға барып келемін деді, ақша берді. Ойбай, пенсиям өзімде ғой. Ойбай, мен бар сөйлес, ойбай, қыздан айырылма, жақсы қыз дедім. Сосын пойызға мініп кетті. Ертеңіне кешке қайтып келді. Ойбай, апа, мен алатын болдым ол қызды деді. Әке шешесін айтып едім, әке шешесі атты оның алып қашты. Жастың апа, енді Айманды сіздің пенсияңызға әкеп тұр ғой. Деп сөйдеді. Сосын мен айттым, әй, сендер бүгін бұны алам деп беттеп тұр. Бұл алмай қалса ертең елуге келгенше қатынамайды бұл дедім. Алмайды, өзі жалғыз ұлдар. Мейлің, енді шәпермесеңдер қойыңдар деп ашуланып далаға шығып кеттім. Бір уақытта кешкі пойызға мінетін болдым, сөйлесіп қай күні түсіретінімді біліп келемін деді. Міне, Алланың берген тәуба қылдым. Тәуба, Алла тәуба, айманым адал жүректі болды. Не айтсам соныңды істейді. Алақанымды әлгі ашсам алақанымда, жұмсам жұмырымда. Мынаны дұрыс істемедің десем, оным, а, апа, мынау қате боп кетті дейді. Мен дұрысын айтам деймін, сен мені ешкім көрсетпеймін, айтпаймын, жаманыңды айтпаймын. Өзің істеген шаруаң дұрыстап, ұқияттап істеу керек. Апа, сізге рахмет айтамыз, өте қызықты оқиғаны айтқаныңызға. Енді осында бізде қыздар отыр, қыздардан сұрайық. Егер де осындай енелеріңіз болашақ өздеріңізді тапса, балдармен таныстырса, келісесіздер ме? Иә. Күйеуге шығуға. Енді ол ситуация кішкене басқаша сияқты сезіледі. Неліктен, себебі қазір жаңа, өзіңіз айтып тұрғандай апа, қазіргі кезде жаңа ғасырда, жаңа әлемде бір көре салысымен үлкен кісі айтқаннан кейін бірден сол қызды келін қылып түсіріп алды, кішкене қиын болып есептелінеді менің ойымша. Ол кезде жасыңыз, кешіріңіз, сөзіңізді білемін, жасыңыз неше? Мен ол кезде жасым 18-де. Қазір неше жыл болды? 8 жыл болды. 8 жыл болды. 18 жас, мысалға мен 18 жасымда университеттің бірінші курсында оқып жүрген қызбын. Он соңымды білмеймін, ештеңімді білмеймін, сонда маған солай сөз салып жатса маған қиын болар еді деп ойлаймын. Неліктен, себебі ол кездегі приоритет дейді ғой, өмірге қойған мақсаттарың кішкене басқаша, сабақты көбірек ойлайсың, сол сияқты дүниелер. Енді қазір өзім төртінші курс оқып жатқандықтан енді болашағың туралы ой келе бастайды. Сол кездерде енді ойланасың, соны осы жалпы ата енемен тұру керек па деген сұраққа қазір көп ойланатын болып жүрмін енді. Неліктен? Себебі енді әзірше белгісіз, бірақ енді Құдай біледі, кімді кездестіреміз, қандай адамды кездестіреміз, қандай условиялар бізге қойылады сондай жағдайларда, соның барлығы. Қорыққанда оның үлкен жауапкершілік деп ойлаймын. Қашпаймын, бірақ та жауапкершілік ол мен бұрын соңды көрмеген. Себебі мен ата-анам да бөлек тұрған, мен ешқай жерде ондайларды көрмегенмін, сондықтан да маған кішкене қиынырақ болады деп ойлаймын. Бірақ та жас келін болғаннан кейін, менің ойымша жас келін болып түскеннен кейін тым болмаса бір екі жыл міндетті түрде ата-анамен тұрған жақсы деп ойлаймын, да пайдалы деп ойлаймын. Себебі сол отбасыға келін болып тұрғаннан кейін отбасының жаңағы дәстүрлерін, қандай олардың таңертең тұрғанда не ішеді, кешкісін не ішеді деген сияқты сондай дүниелер, олардың
отбасы ішінде мысалға қандай белгілі бір кішкентай шағын отбасылық дәстүрлер бар, соларды білген ол маңызды деп ойлаймын. Енді ары қарай жағдай қалай болады, оны ары қарай көру керек, бірақ басында. Демек сіз қарсы емессіз бірге тұрған? Қарсы емеспін, басында тұрғанға. Ары қарай енді жағдай қалай болады, соған қарап көру керек деп ойлаймын. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Біз шағын жарнамадан кейін қайта студиямызға ораламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Психологтардың пікірінше, ене мен келін арасындағы түсініспеушілік бір-бірімен жиі шегісіп қалуы олардың әлеуметтік білімсіздігінен, психологиялық сауаттарының ішкі мәдениетінің төмендігінен болады екен. Бұл тәрбиенің бір бөлігі, ал біздің қонақтарымыз Рауза Ақсейітова және Нұрсәуле Мамытханқызы не дейді екен. Қош келдіңіздер студиямызға. Нұрсәуле, білуімше сіз бөлек тұрғанды дұрыс көресіз, неліктен? Жалпы олай деп те айтуға болмайды. Негізінде басынан бастап айтайын, мен өзім 9 ағайынды үлкен әулетке келін болып отырмын. Жалпы кенже баласына тұрмысқа шыққанмын. Тұрмысқа шыққаннан кейін біз бір жылдай бірге тұрдық. Енемнің мектебінен өттім деп айта аламын. Өйткені біз жас болдық. Қанша дегенмен үлкен отбасына келгенімменен мен өзім шағын отбасына, яғни қанша жаста едіңіз ол кезде? Ол кезде 25 жаста едім. Екі балалық ана шағын отбасынан шықтым, қалада өстім, сондықтан кішкене тәрбиемде басқаша бір ұқсамаушылықтар болды, сондықтан да білгенімнен білмегенім көп болды. Отбасылық өмірде деп айтайын, сондықтан да алғашқы жылда бірге тұрғанымызда өзімнің енемнен көптеген тәрбие алдым деп айталамын, өйткені жаңағы үлкен кісілермен, адамдармен қарым-қатынаста келін ретінде бір әулеттің жаңағы ұйтқысы, бір отбасының тірегі ретінде ананың тәрбиесі, ананың рөлі қандай болу керек. Ол кісіден, әдетте ол кісінің іс-әрекетінен де, өмірдегі көзқарасынан да, жалпы берген тәрбиесінен де соны алғаныма қазір мың шүкір деймін. Өйткені жаңағы қайын ағаларға, мысалы үлкен кісілер, үлкен әулет болған екен туған туыстар көп болады ғой. Қалай, кімді қалай атау керек, қандай қарым-қатынаста болу керек, келіннің әдебі бар, одан кейін кісілерге берілетін кәде сый, қандай құрметпен жасау керек деген сияқтылардың барлығын осы енемнен үйрендім деп айта аламын. Сондықтан менің көз қарасым бірге тұру тұрмауда емес, ең бастысы сыйластықта. Одан кейін келін міндетті түрде біраз уақыт енемен тұрып, сол кісінің, сол әулеттің дәстүрін бойына сіңіру керек. Сол әулеттің тәрбиесін, олардың көзқарасы, өмірлік принциптері қандай, соған кішкене үйренген келіннің өзіне де жеңіл болады. Алдағы отбасылық өмірінде бір үлкен баспалдақтың бір сатылары деп ойлаймын да. Сондықтан да ең бастысы сыйластықта, көзқараста деп ойлаймын. Өйткені адамды күштеп, ол сол жаңағы тұрмысқа шыққан азаматтың ата-анасын сыйлату, онымен күштеп бірге тұрғызу мүмкін емес. Алдымен адамның жүрек қалауы, оның көзқарасы, уақытпен, түсіністікпен келетін дүние, сондықтан да ең бастысы сыйластықта деп ойлаймын. Сол сыйластықты сақтап қалу үшін кім бірінші қадам жасаған дұрыс? Келін бе, ене ме? Енді қазір бұл сұраққа шағын сюжеттен кейін ораламыз. Сендермен енді тұрамын осы үйде. Сенмен тұруға келдім. Бәрекелді, келіңіз, қош келдіңіз, төрлетіңіз. Ауылдан қалаға не үшін келдік біз? Бөлек тұрамыз деген едің ғой? Қайтсын ертірақ үйіне тұрмайтын шығар бізбен бірге? Есіндейсің енді маған. Ол менің анам осы өмірге әкелген. Мені осындай дәрежетсізген сол емес пе? Тұрмайын мен енеңмен бірге. Қайтсын ертірақ. Не істеймін енді мен? Білмеймін үш нәрсе, тұрмаймын енеңмен. Кетсін. Расымен де осындай оқиғалар қазіргі таңда өте көп орын алады. Бұны мен ападан сұрайын. Апа, жаңағы біздің сюжетті көрдіңіз ғой. Көрдім. Ауылдан келді, енесі жақтырмады келін.
Бұған не дейсіз? Қазіргі таңда бұндай жағдай өте көп кездеседі. Ана деген бал үшін жүрегін жұлып береді ғой анау. Баласы үшін анау қаншама бейнетпен кеп тұр ана кісі. Енді соны баласы ананы, ана баланы жек көрмейді ғой. Бала ананы жек көрмейді. Ол үйткені өзінің ішінен жарып шығып тұр ғой бала деген нәрсе, бауыр еті адамның. Келіннің кішкене ақылы шолақтау болып тұр ғой. Келіннің ақылы шолақтау болып тұр. Оған анау азаматы түсіндіріп айтып, менің анам осындай ананы арқалап келіп тұр. Кім үшін? Мен үшін деп түсіндіріп айтса, мүмкін ар жағында ақыл болса түсінеді зердетінде. Мүмкін сіз сияқты баста келін болып түскеннен бір екі жылдай қолында тәрбиелеу керек пе еді? Ол негізі келінді солай тәрбиелеу керек. Негізі келінді. Бірден бөлек шығарған кезінде? Бірден бөлек шығарған қиын. Ол бірден бөлек шыққаннан кейін бұлар жас қой. Өзі кинаға бара ма, кинаға барады. Ойға бара ма, ойға барады. Қырға бара ма, қырға барады. Телевизор көре ма, телевизор көреді. Мен ана әрбірден кейін күйеуін жұмсақ қойған келіндерді де көреміз. Сен тамақты істей бер, мен ананы көрем. Қанада не болып жатыр, соны көрем дейді. Оның жақсы нәрсесін көріп, өзінің ана көкейіне түйіп алса жақсы ғой. Мұның ішінде неше түрлі көрсетеді. Жақсы да болады, жаман да болады. Әр түрлі келіндер болады. Мысалы, қарақтарым. Менің ұлым да бар, қызым да бар. Ал енді әгі ішіңе сақтап кеткенде бірдеңе болмайды ғой. Мен өзімнің көрген енелерімнен көрген үлгімді мына балаларыма айттым. Өзіңіздің келіндеріңізге үйретіп жатырсыз ба? Аллаға шүкір. Жақсы, апа қазір ешқайсысы аямнан шыққан жоқ. Ал енді ешқайсысы қолымда тұрғанда ақшаларын ұстаған жоқ олар. Бәрі маған әкеп береді, мен қалтамда тұрады. Иә. Ал мен ешқайда апармаймын, осыларға жұмсаймын ғой. Осылар үшін. Жақсы апа, сіздікі дұрыс енді. Бізде қазір тікелей эфирге бізге тілшіміз шығып тұр. Дұрыс. Хан Шатырдан біздің халықтың пікірін білу үшін. Қуанар, сөз кезегі өзіңізде. Қазақ бағдарламасысың, Қазақстан бағдарламасысың. Аха, аха. Қуанар. Рахмет Жұлдыз, арма құрметті телекөрермендер. Біздер әдеттегідей Хан Шатырдамыз, тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырып бойынша тұрғындардың сауалын, тұрғындарға сауал қойып, олардың жауабын біліп көрсек. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бағдарламасын көресіз бе? Иә. Аха. Үйленгенсіз бе? Жоқ, үйленген жоқпын. Осының 17-сі болады десеңіз. О, керемет, құтты болсын. Келін енемен тұрамын деп жатыр ма? Иә, әрине. Енесімен тұрмайын десе, қандай жағдайда олар емес? Білмеймін әлі, ондай күткен жоқпын. Біз ең бірінші танысқаннан, сөйлескеннен ең бірінші сол тақырып қозғалғанбыз. Қалып қойылды. Әке шешем мен тұрамын, сен соған келісесің. Не дейді? Келістім, ойланбыз. Керемет. Аға, сәлеметсіз бе? Сіздің келіндеріңіз бар ма? Келін жоқ, немере келіндеріміз бар. Аха. Қай жақтан келіп тұрсыз? Моңғолиядан. Керемет. Қош келдіңіз. Апа, сәлеметсіз бе? Келіндеріңіз бар ма? Әрине бар, немере келіндерім бар. Өзімнің бауырларымның келіншегі бар. Араларыңызда қандай да бір қиыншылық, бір түсініспеушілік болып көрді ма? Әрине болған жоқ енді. Келіндерім мықты, сыйлайды барлығы да. Ертең өз келініңіз келген кезде тұрмайым деп жатса сізбен қандай жағдайда боласыз, не істейсіз? Әрине енді жастардың өзі қалауы ғой енді ол. Бірақ тұрғызамын дейсіз. Бірақ тұрғызамын ба? Кенже келінім болса әрине. Көп рахмет. Сәлеметсіз бе аға? Жұбайыңыз бірге тұрып жатыр ма анасымен? Иә, әрине. Мамам жұбайыммен бірге тұрамыз бәріміз. Біріншісінде тұрмайым деп жатқан кездері болды ма? Жоқ, ондай әңгіме сұрақ көтерілген жоқ. Үйленгеніме 3-ші жыл, Құдай қаласа. Ондай сұрақ көтерілген жоқ. Керемет. Апа, сәлеметсіз бе? Сәлемет па. Жағдайыңыз қалай, көңіліңіз қалай? Жақсы. Енең, келініңіз бар ма? Бар. Өзіңіз енеңіздің қолыңызда тұрдыңыз ба? Өзім енем қолында тұрдым, енді келінім бар. Аха. Келінім өзіммен тұрады. Жақсы. Қиыншылықтар болған жоқ па? Қиыншылықтар болған жоқ. Ешқандай, барлығы керемет. Енді болды, болған кезде енді бір-бірімізге кешіріммен қарадық. Қалай ойлайсыз, қиындықтар не үшін пайда болады осы? Мүмкін келіннің жағынан шығар, мүмкін ененің жағынан шығар. Қиыншылықтар енді өз жағыңнан да болады, келін жағынан да болады. Кешірімді болу керек. Кешіріммен қарасаң бәрі жеңесің ғой. Қандай қиындық болса да кешіріммен қарасаң жеңесің. Бір күні жаңа келін түсіп сізге, сізбен тұрмаймын, жоқ, өзім бөлек тұрамын деп жатса. Бөлек тұрамын десе рұқсат береміз.
үлкен кейіммен қаламыз, кіші келінді бөліп жібереміз. Үлкен кейін, жақсы. Рахмет көп-көп. Тұрғындардың пікірі осындай болды. Ендеше Жұлдыз, сөз өзіңізде. Рахмет, қуанар. Халықтың пікірін білдік. Жаңағы сауалым бойынша сыйластықты сақтап қалу үшін кім бірінші қадам жасау керек? Бұны мен екі келінмен бірге тұрып жатқан Рауза ханымнан сұрайын. Рауза апай, сыйластықты сақтап қалу үшін кімнің тарапынан бірінші қадам болу керек? Менің үш балам бар. Бір қыз, екі ұлым. Менің балаларым әбден жай үйленді. Көп жүріп алды. Үлкен балам 15-ші жылы үйленді, екінші балам 17-ші жылы үйленді. Қаз бірге тұрасыздар ғой? Бірге тұрамыз. Енді құдайдың бір несі шығар, құрметі шығар. Екі келінім де жақсы жерден келіп, келін атанып, өзім қолымына түсірдім. Келіндерім өте жақсы. Білмегендері де болды. Олардың енді семья болғаннан кейін енді кешіріммен қарадыңыз ғой. Шалдырлап майды емес, шалдырлайды. Бірақ сол кезде дер кезінде түсінетіндері де бар. Кейде кішкене өкпелеп барып түсінетіндері де бар. Енді оның келген келіне мін іздей берудің де керегі жоқ. Мен де анамын мысалы, ұлым да, қызым да бар. Әйтеуір менің үйіме келгеннен кейін балаларымның әйелі атанғаннан кейін олардың үй болып тұрып кеткені жақсы маған. Ол жерден жаңағы тырнағасына кіргізе берудің де керегі жоқ. Ең үлкен келінім мына Жамбыл жақтан келді. Екінші келінім осы Астанадан. Біреуі Алматыда бір Алматының бір больницасында главный медсестра, екіншісі врач-терапевт. Екеуі де енді оқыған. Көздері ашық, мүмкін бір-біріне деген татушылығы өте жақсы. Бір қазаннан тамақ ішеді. Сондай сыйластығы не қылады, іште қуанып отырамын. Демек, келіспеушілік болып жатса, бұнда ененің тарапынан сөге берудің қажеті жоқ деген пікірдесіз ғой. Себебі келін деген ол жаңадан келін атанғаннан кейін оны міндетті түрде қолдап тұру керек қой. Әрине. Біз қазір шағын жарнамаға үзілеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, Шаңырақ бағдарламасы бізде шаңырақта ойталқы дүкендердің батасын алып өсіп өнеуге құштар келіндердің қазіргі сипаты өзгеріп кетті ме? Неліктен ата-енемен бірге тұрудан қашады? 75-71-32 хабарласып ой пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Ал бізге хабарласқан көрермен бар. Алло? Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен Орал қаласына хабарласып тұрмын. Өте қуаныштымыз. Мен осы сіздер басынамаңыз көріп отырым, тақырыптарыңыз өте жақсы. Мен осы мамамыз үшін сұрайын деген бір ренжіп қойдым. Құрметті көрермен, даусыңыз дұрыс естілмей тұр. Тағы қайталап жіберсеңіз. Мен кешірім сұрайын деген осы бағдарлама арқылы. Енеңізден? Иә, иә. Ренжітіп қойып едім. Ренжітіп қойып едіңіз? Алло. Иә, айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Біздер бөлек тұрған едік жұмыс бабымен, осы 3 жылдай үйленгенімізге 4 жылдай болды. Сонымен осы көшіп келдік енемнің қолына, 10 айдай тұрып едік, сол кішкене ренжісіп қалып едік. Сол мамамнан кешірім сұрайын деп едім, көріп отқан болар. Аналарымыз аман болсын, кешіріңіз мама. Аты жөніңізді айтып кетсеңіз. Мамаңыз естіп отқан болар, атыңыз кім? Естіп отқан болар, Айдана есімім, жолдасым аты Ғизат. Енеңіздің есімі? Мама. Енеңіздің есімі? Енемнің есімі Шолпан. Шолпан апай, келініңіз сізден халықтың алдында тікелей эфирде кешірім сұрап отыр, кешірсеңіз деп отыр сізге. Жолдап отыр. Рахмет, құрметті көрермен, сізде келіндер көп бола берсін. Енді енеңізді ренжітпей жүрсеңіз деген бізден тілек сізге. Ал біз қазір сюжетке кезек берейік. Келін, шырағым, ана есік терезені жапшы. Туф, апа, үйде ауа жоқ қой? Шырағым, жап дегесін жап, жаурап отырмын. Апа, қолыңыз мен ұстамаса, шөліп қалады ғой. Ойналыпты. Мен қаншама еңбектен өстіргенде. Ой, шырағым, гүліңді өзің айналай. Той, апам да қызық. Бір нәрсені қайта-қайта айта береді.
шаршадым әбден. 5 жыл болғы төзіп келем, әбден шаршатты. Аллам сабыр бере көрші. Елдің келіндері кеше келіп, бүгін бәрін істеп, қолдарына бәрі келеді. Қайненің топырағынан деп, бәрін тастайып, қағы алушы, үштенге қолымен келмейді. Не істейм мен білесе? Ал студия қонақтары неге осындай жиі кездеседі? Неге бір-бірін түсінбейді? Нұрсәуле, сіз жауап бересіз бе? Сюжеттегі жағдай өмірде мен бір көрген оқиғамен сәйкес келетін сияқты. Бұндай келімен енелер бар. Бір үйде тұрады. Сырт көзге олар өте сыйласымды, ене, келін жаңағындай. Енемді қолыма алып отырмын, немесе келініммен бірге тұрып жатырмын дейді. Шын мәнінде олардың отбасылық өмірінде шешілмеген түйткілдер өте көп. Мен осыған байланысты айтарым, жалпы бірге тұрма ата енемен арадағы сыйластық бұған байланысты емес. Шын жүректен, шын көңілмен, мысалы, енеңді өзіңнің туған анаңдай қабылдау, енеңнің сені жаңағы баласының таңдауы, өзінің қызындай қабылдауы сыйластық ең басты орынды. Сондықтан тек қана бір адамда ғана емес жауапкершілік. Отбасындағы сол отбасына қатысты адамдардың барлығына бірдей деп ойлаймын. Өйткені ененің өзі жаңа басында айттым ғой, бағдарламаның мектебі бар, өзінің берер тәрбиесі бар келінге, көрсетер өнегесі бар, дұрыс па? Ал енді ер азаматтың да сол бір әулеттің қызын алғаннан кейін ол қызға деген де жауапкершілігі бар. Атай анасының алдында да өзінің борышы бар. Соның барлығы егер ақылмен бір-біріне деген түсінушілікпенен бірге бір ізділікке салынса, онда ешқандай мәселе болмайды деп ойлаймын. Өйткені ізгілік іздесең ізгі бол дейді ғой. Барлық адам өзінің адамгершілігі мен тәрбиесінің айнасы, оның көзқарасы, іс-әрекеті. Сондықтан барлығында бірдей жауапкершілік бар. Рахмет, Нұрсәуле. Қазір құрметті қонақтар, бізге байланысқа шығамыз деп жатқан халықтың пікірін тыңдайық. Қуанар, сөз кезегі өзіңізде. Кешімді болады кейбіреулер. Байланыс. Қуанар. Рахмет, Жұлдыз. Ал біздер көрермендердің пікірлерін білсек. Ал апа, сәлеметсіз бе? Келіндеріңіз бар ма сіздің? Бар келіндерім. Құдайға шүкір 4 келінім бар. О, керемет. Келіндеріңізбен келіспей қалған жағдайда не істейсіз? Не істеймін келіндеріммен келіспей қалғанда? Анамаларым қазақ отырамын. Ешқандай келіспеушілік болмайды. Бір-бірімен ауызбіршілік болса болды. Ал келіспеушілік болған жағдайда не істер едіңіз? Қандай кеңес берер едіңіз басқа енелерге? Басқа енелерге айтарым, келіндермен, келінде өз балаң болғаннан кейін. Сол өз балаңды көріп, келінді солай тәрбиелеу керек. Қаншалықты оңай біреудің баласын, өзің балаң сияқты қабылдау оны? Оны жас түсінеді. Ал оның анасы болса, мен де оның анасы мысалы түсінеді соны. Екі жақтың анасын бірдей көру керек келін деген. Өзгенім сөйтеді. Керемет, рахмет көп-көп кеңесіңізге. Сәлеметсіз бе? Сіздің болашақ жарыңыз, анаңызбен келіспей қалды делік. Сіздің жағдайыңыз қандай болар еді? Менің жағдайым негізінде өзім дұрысталуға негізі талап қоятын едім. Анама бүкілін түсіндіріп, және де кешірім сұрайтын едім. Анаңызға түсіндіресіз, ал жарыңызға? Егер менің жарым түсінбесе, онда уақытымен шешіледі деп ойлаймын өзім. Но мен өзім тұрсамын шешуге. Рахмет көп-көп пікіріңізге. Сәлеметсіз бе, апа? Қайдан келіп тұрсыз? Мен Маңғолиядан келдім. Байын-Өлгей қаласынан. Мен Байын-Өлгей қаласының қариялар ұйымының әжелер алқасының төрайымын. Керемет. Сіздің келіндеріңіз бар ма? Мен қазір қолымда келінім бар, екі ұлым бар. Ата-ана болғанда енді Алладан ұлым болса екен деп тілейді ғой. Жасаған Алла содарға бір семья құрып, ата-аналарын сыйлап отырса қандай жақсы. Қазіргі жастар кейде енді ойласың ба, тас түскен жерін ауыр дейді біздің қазақ. Соғысып өзің үйінен шығып, біз өзің басқа жерге келгенден кейін ол бала мысалы сүю үшін өте қиын болады деп ойлаймын. Бұрынғы заманда бізде қазақта жеңгелермен ойнаған ғой. Осы ойынды қайта жалғастырып, соны керемет жасар. Ал егер мысалы сіздің келініңіз сізбен келіспеушілік болып қалып ортаңызда, ұрыс болып қалып мүмкін даже сөз қайтарып жатса не істейсіз? Енді бір ойласаң кешіріммен қарауға болады.
қазіргі жастар көбінесе үйінде көп отырмаған, ата-аналар мысалы көп немесін көрмеген, оқуым деп оқуменен айланып кеткен, тәрбие жақсы неметпеген жағдайда түсіндіріп айтасың келініңе. Жай балам сен үсті, сен ата-аналардың тәрбиесін, ененің қолында отыру қандай? Мысалы, ененің қолында отырған. Мен енемнің қолында отырдым. Мен ата. Мен ене көргім жоқ, бірақ атаның қолында отырдым. Менің атам 85 жасқа да дүниеден өтті. Атаны енеден қарағанда атаның күтімі қиын болады. Ене мейірімді келеді. Не нәрсеге мейірімді, кешірімді келеді. Ал ата болғанда ондай болмайды ғой. Атаның күтімі, атаныңға қарау деген нәрсе, оның адамның өзінің психологиясына байланысты. Ананың да, атаның да. Қазіргі жастар үшін, біз мына тарих көп айтпаймыз жастарға. Бір, екіден өзіміздің сезімімізді жеткізе алмаймыз. Жастарға әсіресе үлгі тұтатындай нәрсе көрсетпейміз. Көп рахмет, көп кеңесіңізге рахмет. Сіз ше, енеңіздің қолында тұрасыз ба? Иә, мен енемнің қолында тұрамын, кенже баласымыз. Енем өте жақсы. Енді басында жас болып түстім, мен 18 жасында негізі келін болып. Қазір енді 5 баланың анасымын. Аллаға шүкір, сол енемнің арқасында, атамның арқасында, балдарымды қарасып, тәрбиесін берісіп. Енді о бастарында не түсінбеушілік болған, жас болған кезімде. Мен сол кездерім үшін кешірім сұраймын енемнен. Қазір мен түсінем, ана болғасын. Енді көзқарастарымыз, түсініктеріміз екі түрлі болып қалатын жағдайлар болады кейде. Мысалы, жастық болғасын, қыдырғын келеді, шыққын келеді деген сияқты, енеңенді құптамайды кейде ондай кездерде. Ашуланғанмен енді сыртқа білдірмеуге тырысасың, көңілің түскенмен. Жас келіндерге кеңес беріңізші, бір жаққа қатты шыққысы келіп тұрады бір келін. Енесімен қалай келісу керек? Енді алдын ала ашық сөйлескен жақсы сияқты, енесіне айтып, шындығын айтып, түсіндіріп, көңілін тауып, тәтті бірдеңесін жасап беріп деген сияқты бір. Немерелерімен ойнатып, бір көңілін көтеріп алып, сосын барып сұранған жақсы сияқты деп ойлаймын. Керемет, рахмет кеңесіңізге. Ал біздің тұрғындарымыздың пікірі бүгінге осындай болды. Жұлдыз, сөз кезегі өзіңізге. Рахмет, қуанар хан шатырдағы біздің халқымызға алғысымызды айтамыз. Және бүгінгі біздің көрермендер өте белсенді. Бізге хабарласқан көрермен бар. Алло. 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 Сәлеметсіз бе? Қоя берейін ба? Сөйлей беріңіз, айта беріңіз, пікіріңізді білдірсеңіз болады, тыңдап отырмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен Павлодар облысы, Ақтоғай ауданы, Қожанжар ауылынан телефон соғып тұрмын. Тыңдап отырмыз, құлағымыз сізде. Менің сізге сұрақ қоймаймын, мен өзімнің пікірімді айтайын деп едім. Мынау жаңа түскен келін мен баланы мен ойлаймын жеке шығару керек деп. Неге дейсіздер ғой? Неге? Өйткені келін түседі ана үйге. Басқа орта, басқа адамдар, басқа көзқарас. Ертең анау келін енесі мен атасының қасы мен қабағына қарайды, қымсынады, енесі жағаласады, былай істе, былай істе деп. Мүмкін кезінде енесі де қысым көрген шығар өзінің енесінен. Соны мына келіннен мүмкін өшін алғысы келеді. Мен ойлаймын, жеке шығару керек. Егер де енесі қартайып тұрса, 70-тің маңатында, 80-тің маңатында, онда әңгіме басқа, онда енді күту керек. Қалай болсын. Бірақ мен ойлаймын, менімен бүкіл Қазақстан келісетін шығар деп, жеке шығару керек деп ойлаймын мен өзім. Өз басым. Мына жүргізушіге айналайын рахмет, мынау апаларға да рахмет, бірақ келінді мен ойлаймын, баламен жеке шығару керек. Рахмет сіздерге. Жақсы аға, пікір білдіргеніңізге алғыс айтамыз. Біз шағын жарнамадан кейін студиямызға қайта ораламыз. Шаңырақта ой талқы, құрметті көрермендер. Жаңа бізге хабарласқан көрермен болатын ағай айтып кетті. Үйленген жастарды бірден бөлек шығарған дұрыс деді. Біздің жас қыздарға, болашақ келіндерге құлағына жаққан сияқты деп ойлаймын. Солай емес пе, жігіттер? Сіздер не дейсіздер? Менің ойымша ең біріншіден жігіт үйленердің алдында қызға бәрін түсіндіріп айту керек. Егер ол кенжесі болса, егер ол ата-анасымен тұратын болса, міндетті түрде біз ата-анамен тұрамыз. Сен келісетін болсаң, ол керемет, келіспейтін болса, онда ары қарай барудың қажеті жоқ. Неге? Себебі қазірден келіспейтін болса, болашақта ол ата-анамен тұрған кезде ол ары қарай шегініп кете беруі мүмкін. Сол себепті ең бірінші ата-ана ұлға тәрбие бергенде сөйтіп барлығын түсіндіріп айту керек жас кезінде. Мысалы, маған ата-анам жас кезінен дұрыс тәрбие берді деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда менің ойымша ұлдар, кенжелер
әке-шешесімен бірге тұру керек келінмен. Мысалға менің анам келін болып түскенде менің әжем қатал болатын. Бірақ ол сөз қайтармай, өйткені не себебі ол әкемді сыйлайтын. Міне көрдіңіздер ме, егер ол әйел күйеуін сыйлайтын болса, онда міндетті түрде ол енесіне сөз қайтармайды. Және де ол кезде заман басқа, иә, бірақ дегенімен ол тәрбиеге байланысты. Егер ата-ана қызға дұрыс тәрбие бере алатын болса, ол барлығын түсініспеушілікпен қарайды деп ойлаймын. Мысалға менің анам Астананікі, мен әкем Жаңақорғандікі. Бірақ олар Таразда танысып, қазіргі таңда Таразда тұрады. Үйленгеннен күйеуге шыққаннан кейін анам тек 2 жылдан кейін ғана төркініне барды. Ойлаймын көрсек, қазіргі таңда жастар 2 жылға шыдамайды. Неге? Себебі ол тәрбиеге байланысты. Демек, менің анамның тәрбиесі өте жақсы болды. Себебі ол енесіне сөз қайтармай, барлығына шыдап осы уақытқа дейін. Демек, сіз анаңызға ұқсаған жарды аласыз ғой. Жарды таңдайсыз ғой. Иә. Еламан, сізге сұрақ қазір менен. Қазір егер жаңа айтып кетті ғой пікірін. Енді келіншегіңіз қалыңдығыңыз, иә, той алдында сізге мен бөлек тұрмаймын десе не дейсіз? Бөлек тұрмаймын десе дейсіз бе? Жоқ, ол кешіріңіз, бөлек тұрамын десе, бірге тұрмаймын десе. Жалпы енді жаңағындай құдай қосқан қосағың дейді, сен де онымен көшеден алып кеп бірден таныспайсың ғой. Сен онымен сұхбат құрасың, әңгімелесесің, көңілің жарасса ғана шаңырақ бәріне келіседі, бірақ дегенмен де тойдың алдында қояды сізге осы. Мен өзің кенжесі болғаннан кейін мына әңгімеміздің төркіні өзі кенжелерге тікелей байланысты. Себебі үйдің үлкендері, яғни ағаларымыз, олар қара шаңырақтан өздерінің үлестерін алып бөлік отау құрып жатады. Сондықтан бұл негізгі салмақ кенжелеріне түседі. Жалпы ата-анамен бірге тұру өте дұрыс деп ойлаймын. Себебі мынандай кере қарап пікір бар да, бөлек шыққаннан кейін ол болдым, толдым деген сияқты бір қате пікір қалыптасып жатады. Бірақ өмір деген жеңілінде, ауырында, жаңағындай шуағында, дауылында қатар тосып жатады. Сенімге селкеу түсіп, сын сағат соққан сәттерде сол шаңырақтың бірлігін сақтап қалатында үйде ата-ененің, үлкен кісілердің болғаны абзал деп ойлаймын. Өйткені жастар, жастың аты жас, ол қателікке бой алдыруы мүмкін. Сондай-ақ тағы бір мысал келтіргім келеді. Жастардың ата-ананың баланы тәрбиесі ол бір бағбанның егін ағашына отырғызған секілді да. Бағбан оны отырғызғанда оның жемісін жегісі кеп отырғызады ғой. Сол себепті де ата-ана баласын тәрбиелейді, өсіреді, жетілдіреді. Кейін оның қызығын көру керек қой. Одан немере сүю керек, сол келіннің алып келген қызығын көру керек деген сияқты. Сондықтан барлығы бір шаңырақта болу керек деп ойлаймын. Сондықтан да және мынандай бір мәселе, жаңағындай ел арасында соңғы кезде әсіресе келін мен ененің арасында бір алшақтық бар сияқты қалыптастырады. Оны әзіл қалжыңда да, той томалақта да байқап жатамыз. Бірақ қазақта да жақсы сөз бар, келін ененің топырағынан дейді. Ал біздің ата дініміз ислам не дейді мысалға? Жәннат ата-ананың табанының астында дейді, ол тікелей ер адамдарға айтылған. Ал жаңағыда ер адамның жәннаты ол ата-анасының разылығында, ал әйел адамның жәннаты ол күйеуінің разылығында. Көрдіңіздер ме? Сондай тамаша асыл тізбектерге, адами қасиеттерге негізделген асыл тізбек, осы тізбек сақталса, әрбір қазақтың шаңырағында берекелі, мерекелі күндер көп болады деп ойлаймын. Сондықтан да жалпы мен кенже бала ретінде де ертең қол ұстасып бірге жүретін келіншегіме бірден айтамын ол жағын. Және ол мені міндетті түрде қолдау керек деп ойлаймын. Және міндетті түрде қолдайды деп ойлаймын тіпті. Қолдайтындай болады. Сол себепті де ол кісіні мен жарым етіп таңдап отырмын ғой. Мен кенже болғаннан кейін анам бар, әкем бар деген сияқты барлығымыз бір шаңырақтың астында тату тәтті берекелі ғұмыр кешеміз деген ойдамын. Жақсы, рахмет. Қазір осы сұраққа байланысты шағын сюжетке зер салайық. Міне, бұл жатын бөлме. Өзіңіз көріп тұрғандай, жиһаз бәрі бар. Тіміз. Міне, қалам қақ ортасында әсем айна небәрі 120 мың ғана. Шамалы қазір төлесеңіз болады, қалған бөлігін сосын төлесеңіз болады. Жақсы, келістік. Маған қатынады. Қуаныштымын, рахмет. Алло, жан. Мен үй таптым. Жаңа 50 мың қалдырып кеттің, сосын бір 70 мың тауып қоясың ғой, ә? Үйіне сіз қайдағы үй? Бір аптадан соң той, не айтып тұрсың? Үйленген соң еді ата-анамызбен бірге тұрмайтын шығармыз? Бөлек шықпаймыз ба? Үйленген соң ата-анамызбен бірге тұрамыз.
жақсы. Қазір Айманға жақсы. Осы сюжетке байланысты Айман пікір білдірем деп отыр. Сіздің ойыңызды түсіндім. Мынау ата ене мен келіннің арасында көпір болады. Ол яғни біздің жолдасымыз. Егер жолдасымызды қатты құрметтеп, сыйлап, оны жақсы көріп тұрсақ, ол кісінің де ата әке-шешесін сыйлауға міндеттіміз. Яғни біздің жаңағы жұмағымыз жолдасымыздың табанының астында. Ал жолдасымыздың жаңағы әке-шешесін сыйлап құрметтеу де тоже оны табанның астында. Тамаша тізбек қалыптасқан осында. Иә, сондай. Ал мына жерде Айман, енді мен бір сұрағым болып тұр. Енді пенде болғандықтан, енді жас болғандықтан дегенмен де ашуға берілетін сәттер болады. Сол кезде ыдыс аяқтарыңызды салдырлатып тұрып, жуып, есікті тарс жауып, сөйтіп мінезіңізді көрсетесіз бе? Жоқ, ондай сәттер болды ма? Жоқ, ондай нәрселер бітіп қатты бітіп ашуланатындай ондай нәрселер болған жоқ. Сабырлыққа жалпы өзіңізді қалай шақырасыз? Сабырлыққа Аллаға шүкіршілік етемін. Өйткені мен осындай отбасыда және өзім кішкентайларымды жақсы көріп, солардың жаңағы нелеріме, соларды көргеніме шүкіршілік етіп отырам. Ондай қатты олай ашуланған ондай сәттерім болған жоқ. А ондай балалар жылаған кезде сондай жүйкеңіз тосып кететін сәттер болады ғой. Сондай жағдайда үй шашылып нетіп атқан кезде маған көбінесе жаңағы мама мен апа айтады. Бір кезде боқты ұшақ болсаң, бір кезде сен майлы ұшақ боласың. Күл шашарың бар ма деген осыдан шыққан. Оған ренжудің қажеті жоқ. Бұндайға жеткенде бар, жетте алмай жүргендер де бар. Бұндайда аңсап, тырнағында аңсап жүргендер бар. Сондықтан да ондай неге ренжіме деп сөйтіп айтады. Мен мысалы ойыншықтар шашылып, балаларым шулап жатса, мен сол ойыншықтардың ортасына барып жата саламын. Өйткені оны қайтадан жинайсың, қайтадан төрт бала шашып, қайтадан жинайсың. Сондай жағдайда маған сөйтіп түсіндіреді. Қазір ғой бұл, ертең бұлар өсет, олар бір-бір қолғанат болады саған. Сондықтан ондай нәрсе. Мен еліктен сұрадым, себебі қазіргі келіндер жаңағы ененің сөзін көтере алмай, есікті тарс жауып кетеді. Я болмаса жаңағы ыдыс аяқ жуатқан кезінде сандырлатып тұрып, лақтырып отырып қояды. Өзін бір сабырлыққа шақырмайды. Бар ғой, бар ғой. Ондайлар бар, ахан көріп те жүрміз ғой. Бірақ ондай қатты тарсылдатып етпеймін, өйткені түсіністік танытуға тырысам. Ал негізі тәрбие тал бесіктен дейді ғой. Негізі үйде мен өзім нағашы әжем болды, марқұм болып кетті біраз жыл болды. Сол кісі айтатын, істегенің маған жақсы, үйренгенің өзіңе жақсы. Ертең барған жерінде сен мысалы сіңілім екеуміз сенің кезегің менің кезегім деп отырсамыз, осы кезде ертең сенімен кезектесіп отыратын жағдай болмайды. Уже ертеңгі мен күнімді ана болуға, болашақ келін болуға, мен жаңағы болашақ басқа үйге баратынымды үнемі есіме салып отырады да. Сыйлау керек, сыйластық болу керек. Ынтымақ болған жерде береке болады деп үнемі айтып отырады. Тәрбиеге байланысты деп ойлаймын. Қазір шағын жарнамадан кейін тәрбие жөзінде қыздардан сұрайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жақсы, жаңа Айман айтып кетті, бізде барлығы тәрбиеден, үйден, тал бесіктен басталады деп. Соған біздің қыздарымыздың пікірі қандай? Қыздар? Осы тұста бір пікір айтып жүрейін. Жаңа біз айтып жатырмыз, ата ене мен тұрғысы келмейтін қыздар бар деп жатырмыз. Олардың көбісіне үңілсек, себептеріне айтамыз, тірліктен қашады дейміз, еркін тұрғысы келеді дейміз, бірақ тағы бір себеп бар, ол көбісі еліп жатқан жоқ. Оның қыздың ата анасы мына келіндік өмірге дайындайды ғой қыз кезінде. Сонда мынадай тәрбие бар қарапайым отбасылардың көбісінде. Сен мынаны істеп үлгере алмай жатсаң, анасы айтады, осыны да істей алмай жатсың, бұны қашан меңгересің, ертең енеңнен сөз естисің, енең үйдеп айтады, енең бүйдеп айтады, сен жақпасаң отбасы болмайсың деген. Ниетке қалдырасың. Ол дәл осындай сөздер, дәл осындай сөздер. Ол әрі қарай жігерлендірем, әрі қарай талпындырам деген оймен айтады, ата-ана оны түсінеді. Бірақ көп қыздар оны өтіп қабылдамайды. Дәл сол сөзден кейін ол енеге деген жеккөршілік, ол көрмей жатып, оның тұрмысқа шықпай жатып, оған деген өшпенділігі көбейе бастайды. Ол қандай қыздарда? Ол әлсіз қыздарда, эмоционалды қыздарда, өзінің кейін ортасын таба алмай жүріп, отбасыға выход ретінде жаңағы проблемадан шығу үшін тиіп кеткен қыздарда сондай-сондайдан басталады. Сосын ол баста ене ана қалай қабылдайды. Әр отбасында бәрі керемет болып қалды бермейді. Ол барлық отбасында бола бермейді. Жаңағы әлеуметтік теңсіздіктен басталады бірінші. Одан кейін жаңағы ситуациямен барған қыз ол бастан өшпенділікпен барған, ол іштей көңіліне жақсыға үміттеніп барады. Кез келген қыз барған жерінде жақсы болуға тырысады. Бірақ
қала мен даланың қызы деп жатамыз, жаңа басқа да айтып жатырмыз. Сол теңестіріп жеретінде ол жерде шынымен де ененің рөлі зор болады. Енді бір ситуация бар. Аналар қандай жағдайда кемшілігін біліп тұрып, жақтайып алып жатса, анасына бір иығы беріп, соның сөзін тұрып сөйлеп тұратын болса, ене қанша тәрбиелегенмен оны алға жылжыта алмайды, сол жерде де кикілжің басталады. Осындай мәселелер көп айтыла бермейтін сияқты. Қызға да менің ойымша, біз ене мен келінді айтқан кезде бірінші кезекте келінді жаңа сюжеттерден көріп отырсыздар, бір жақты қараймыз. Жаңа бірінші ситуацияда айтып жатыр ғой. Енесін қабылдағысы келмейтін келіншек, ол жерде тек қана келін кінәлі емес, ол жерде оны тәрбиелеп, оны қатаң ұстап отыратын күйеуден, ол баста келген кезінде оны солай қатаң ұстау керек еді. Баста тәрбие бергенде, сен мен осындай жастағы анам бар, сен соған дайынсың ба? Ол кез келген кезде келеді деп. Басын бәрін ашып алу керек деген мен ойда пікірдемін. Демек, келінің жаман болса, балаңнан көр деген бар ғой. Бізге кезекті көрерменге берейік. Алло. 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 Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мынау шаңырақ бағдарласым. Сәлеметсіздер ме? Мен мынау шаңырақ бағдарламасын көріп, бір өте бір жақсы бір әңгіме. Әсерде отырсыз ғой. Пікір білдіресіз папа. Тыңдап отырмын, жаңағы мынау анау әжейге және ана Айман келінге өте риза болып отырмын. Сөздеріне, олардың ақылдарына. Мен енді айтайын дегенім, осы өзімнің ішіммен жарып шыққан бала келін алғаннан кейін жаңа бір жігіт айтып, сразу бөлек шығарып жіберу керек дейді. Шығарып жіберу керек дейді. Ол неге шығарады? Мен өзімнің баламның жаңағы ішімнен шыққан баламның өзіме адам қылып алып тұрғанда мен неге келген бойда шығарып жіберуім керек? Иә, болмаса мынау енді осы талқылағанда ене мен ата бірдеңе деп осындай оларды талқыға салудың мына жастарға не қажеті бар? Ол дейтін сол үйде мен ата енеңмен бірге тұрасың ба, тұрмайсың ба деп сұрап аламын дейді. Оның не қажеті бар? Ол атаң мен әкең мен шешең жаңағы ортада отырған бала дұрыс айтты. Ол өзіне жар қылып келді, ата енесін сыйлау керек. Мен мысалы біреудің жалғыз баласының келіні болдым. 98 жасында атам қайтты, 96 жасында енем қайтты. Сонда мен солардың жаңағы барлығына көндім, тәрбиелендім, жуындырдым. Әуелі жаңағы енем қайтты, сонда атамды жуындырып, осындай қазір шүкір шаңырағын ұстап отырмын жаңағы. Жаңғыз баласы болып еді, сол үйдің жаңғыз баласының шаңырағын ұстап отырмыз. Ал енді бірақ мен ене мен атаның еш уақытта балаға жамандық ойлап, оның шамал деген мен қолдамаймын. Мына әжей дұрыс айтады, осы кісі мен ана Айман ба, Айжан келін бе, келін бе. Айман. Сол екеуінің пікіріне толықтай қосыламын енді. Апа, орынды пікір білдіргеніңізге алғыс айтамыз сізге. Біз енді студияда отқан келесі жігіттен білгім келіп отыр пікірін. Алтынбек. Сөз кезек өзіңізде. Қайырлы күн баршаларыңызға біріншіден, екіншіден Жұлдыз ханым, осындай тақырыпты қозғағаныңызға көптен көп рахмет. Қазір қоғамда мына мәселе шешілмей жүрген мәселелердің бірі ғой. Сондықтан енді мен бұл мәселеге екі жағдайда түсіндіріп өтсем деймін. Мысалы, екі отбасын алайық, ер адамдар тәрбиеленген. Екеуі де үйленген, бірақ кенжесі жаңа үйленген жоқ. Енді оның кезегі келген кезде ол ата-анасынан, ата-анасының батасын алып, сол кезде ғана шығуға болады деп ойлаймын. Егер еншісін берген кезінде дейсіз. Иә, солай. Себебі мысалы, енді мен қазір өзімді айтатын болсам, мен үйде жалғызбын. Апам тұрмыста. Мен ата-анамды осы жаққа Құдай қаласа алып келемін, Астанаға. Мен енді біз есейсек те, қанша есейсек те ата-анамызға баламыз ғой. Сондықтан олар біздің қызығымызды көргіміз келеді. Немеренің жаңағы әлдейін тәтті үнін естігісі келеді. Сондықтан бұл жағдайда жаңағы ата-анамен тұрған дұрыс деп ойлаймын. Өз басым. Дұрыс, осы қазір сіз айтпақшы кішігерлін жайлы біз. Шағын сюжетке зер салайық. Азамат. Ал мен енді үлкен келінді бәрін үйреттім. Мен сабағымнан өттім. Енді бөлек жіберем. Қасымда сен қаласың жаным, үйіп отырмын. Пекеріме құя берейін.
Жаным, жаңа есің ғой, мамаңыз сөзін жаным. Міне кіші келдің қалғысы келмейді. Былай ойласақ, дұрыс ойлаймын. Біз не ойлаймыз, сол нәрсе болады ғой. Мысалы, біздің мен ағайындарым, мен туған-туыстарымда ешкім бөлек кеткен жоқ. Барлығы бірге тұрады. Біз егер өзіміздің жарымызды солай тәрбиелейтін болсақ, негізі келінмен ене дос болу керек қой, былай айтқанда. Олар бір ай үйренбес, екінші ай тағы үйренбес, үшінші ай болсын, бір жыл болсын, ақыр соңында үйренеді. Бір-біріне деген сыйластығы барлығында болады. Енді бұл жерде мысалы ене мен келін мысалы ұрсып қалған жағдайда мен өз ойым араласпаған дұрыс деп ойлаймын. Өздері шешеді. Егер біз анамызға жақ болатын болсақ, келініміз ренжейді, жарымызға жаңағыдай жақ болатын болсақ, анамыз ренжейді. Бірақ бұл жерде екі жан да бізге қымбатта, сондықтан өздеріңіз шешіңіздер деп жаңағыдай. Сөйтіп айтасыз. Мен солай айтар едім. Жұлдыз, осы орайда мен бір пікір қатыстырғым келіп отыр. Аха, жақсы. Жалпы бір әулетте бір ата-аналарға мысалы 7-8 баласы болса, арасындағы бір бала оған жайлы болуы мүмкін, мысалы жанына жақын болуы да мүмкін, да мысалы сол ата-ананың кіммен қалғысы келеді, соған да байланысты шығар. Бір жағынан қазір қалалық өмірде, қалалық қоғамда әр әулеттегі, әр отбасындағы жағдайға да байланысты. Мысалы бір мысалы мен өзімді айтайын, мысалы мен өзім журналист болған екен, жұмысым мысалы таңнан кешке дейін жолдасымыз екеуміз де жұмыстамыз. Таңертең кетеміз, кешке келеміз. Аралықта балаларға да уақыт өте бір көп дәрежеде бөлінбейді. Оларды түрлі үйірмелерге апару керек мысалы. Сондай жағдайда да егер үйде үлкен кісі болса, іштей жауапкершілігіменен бір ыңғайсыз, сол кісілердің алдында бір ұят жағдайға қаласың. Мысалы үлкен жасы келген кісілерді күту керек, оларға да бала сияқты күтім керек, уақытында ол кісілерге шайын беру керек, тамағын беру керек дегендей. Мысалы сен жұмыстан кешке келген кезде ол кісілер сенің тамағыңды дайындап, ас суыңды әзірлеп күтіп отырса, өзіңде ыңғайсыз жағдайға қаласың, дұрыс па? Ол кісілерге толық уақыт бөлу үшін келінде көбінде үйде отыру керек шығар мүмкін. Бірақ қазіргі алмағайып осындай заманда үйде отырған дұрыс деп ойлаймын бастапқы. Жаңа түскен келіндерге иә, бірақ қазіргі кезде екі адам бірдей тіршілікке араласпаса, екі адам бірдей отбасының жүгін көтерспесе, балаларды жеткізу де мына заманда елдің қатарының алдына өту де оңай емес. Сондықтан да екі бір отбасында ер азайып екеуі бірдей жұмыс жасаған жағдайда ата-анаға көп көңіл бөлетін уақыт болмай қалып жатады мысалы. Сондықтан сол себепті де мүмкін кейбір отбасында жаңағындай өздері әртүрлі жағдайға байланысты бөліп тұруды ниеттейтін шығар. Жақсы, рахмет сіздің. Мен осыған өз ойым бар. Ең басында мысалға енді үйленген кезде менің ойымша ана келін балалармен үйде қалу керек 1-2 жылдай. Неге? Себебі жастайынан балаға дұрыс тәрбие беру керек. Ал күйеуі отағасы болғаннан кейін нені семьяны асырап білу керек. Неге? Себебі ол еркек, ол өз семьясын асырап. Ал егер сіз бағана айтып жатсыз, бірге жұмыс жасау керек, ол менің ойымша дұрыс емес, бірден қажет емес. Себебі балалар жас кезінен анасының жанында болмаса, олар өскен кезде ол психологиясына әсер етеді. Сол себепті басында декретный отпуск болады 3 жыл, сол міндетті түрде анасы баласымен бірге болып дұрыс тәрбие берсе, сол дұрыс деп ойлаймын. Тікелей байланыста болдыңыз ғой. Қыздардың пікірін білейік. Жалпы осы оймен келсем, яғни неліктен, себебі ананың тәрбиесі, әкенің тәрбиесі өте маңызды. Әсіресе өзім қыз болып өскеннен кейін, бізде үйде 3 қызбыз да, әрбір қызға анам ерекше, өзіне әрбір подход бар әрбір қызға. Себебі қызды тәрбиелеу, мама өзі айтады, өте қиын. Ал кішкентай братишкамыз, кішкентай бауырымыз бар, енді ұлдарды тәрбиелеген кішкене басқаша, оған әкеміз көп әсерін береді. Енді бағана мына Айман кісі айтып жатыр, мамам айтады, үйде саған жасап бергенің маған жақсы, үйренгенің өзіңе жақсы. Шыны керек осыны күнде естеймін, анамнан күнде естеймін, әрбір істеген ісімді. Бірақ та бағана мына жерде бір пікір болып жатты, егер де күнде деп анасы үйінде қызын түтпектеп, соған тиісіп, сен мынаны дұрыс емес жасадың деп айта берсе, ол қыздың жаңағы ішінде реніш пайда болады. Болашақ келін болмай жатып уже реніш пайда болады деген сияқты. Бірақ та білмеймін, өз басымда ондай болған жоқ. Себебі маған анам күнде айтады, сен мына жерде сен мынаны дұрыс емес жасадың, мына саяқты былай жумау керек, мына жерге мынаны қоймау керек, осыны білмесең ертең сен қалай келін боласың, ертең сен қалай бір үйге мысалға сіңісесің деген сияқты дүниелер айтады. Сол кезде мен иә, дұрыс, шынымен де солай жасау керек қой, ертең мен мынандай былай болу керекпін ғой деп мысалға, құдайға шүкір, иә, ата анамның берген тәрбиесі, қалада өскен қыз болғандықтан енді ата анам берген тәрбиесі
өте маңызды. Сонда мысалы анам күнде айтып отырады, енді атанам, анам енесімен бірге тұрмаған күннің өзінде, бірақ та енді апам марқұмды әрдайым есіне алып, әрдайым қандай жақсы кісі, қандай жақсы алтын ене, ене болған, саған да сонда ене тілеймін деп айтады да. Сонда мен түсінетінім бір дүние, келін алтын келін болып туа салмайды, ене алтын ене болып туа салмайды, иә, оның барлығы процеспен жүретін нәрсе. Сондықтан да бұл жерде екі жақтағы бір-біріне деген түсініспеушілік, себебі бұл жерде ене деген мысалға өткен заманның пікірімен қалыптасқан, қазіргі келіндер жаңа қоғамменен жаңағы басқа мемлекеттердің, басқа мысалға батыстың әсері болсын, әсерлер бізге бар, ол жоқ емес, ол бар нәрсе. Сондықтан да осы жақтарды, екі жақты, ең таразының екі жағын тең алып жүру, ол енеге де келінге де тікелей байланысты. Ал мына жаңағы айтып жігіттердің айтып жатқаны, яғни күйеулердің рөлі қандай деген сияқты, не келсем, иә, алтынбек дедіңіз ба, келсем күйеулер араласып кетсе бір жақты таңдап қалған сияқты болып қалады, мамасын немесе әйелін. Бірақ та екеуі де сөзін сөйлемеу керек. Бірақ та бұл жерде күйеулер жоқ, мен қатысым жоқ деп былай отырып алудың қажеті жоқ менің ойымша. Себебі олар түсіндіріп айтуға күйеу мысалға әйелдері күйеулерін тыңдайды болғанда сөйлеседі, сөйлескісі келеді. Себебі реніші бар болса кімге айтады, күйеуіне айтпағанда, солай ма? Сондықтан мысалға күйеуі келіп әйеліне түсіндіріп айтатын болса, осылай осылай мына жерде былай былай жасамауымыз керек, мына жерде былай түсіндіруіміз керек деген сияқты. Немесе анасына барып, енді сіз де түсінесіз ғой, ол жас келін, түсіндіріп көрсетіп жіберсеңіз деген сияқты дүниелерді екі жақта да майдалап айтатын болса, менің ойымша ол жетеді деген ойдамын. Яғни ол былай отырып қалу, ол бұл жерде қатты көмектеспейді, себебі бұл жерде керісінше қарым-қатынас суып кетеді. Бір нәрсе айтып өтейін, жалпы мысалы кішкентай бала дүниеге келгеннен кейін ол үндемей сөйлемей жүреді екі үш жасқа дейін, иә, аяқ астынан бір күні сөйлеп кетеді. Сөзді кім үйретеді? Тыңдай жүріп қалыптасты ол, тыңдай жүріп сөйлеуді үйренді, дұрыс па? Сол сияқты қыздар дұрыс айтып отыр, ананың тәрбиесінің рөлі өте айрықша отбасында. Ана өзінің іс-әрекетімен, өнегесімен қызға тәрбиесін беріп болады. Жаңа айтып жатыр ғой, тұрмысқа шыққаннан кейін күйеуі тәрбиелеп алу керек қой, тәрбие беру керек. Жоқ, қалыптасқан қызды тәрбиелеу қиын. Келін ретінде оған көрсетуге болады, бірақ 100% адамды тәрбиелеу ол мүмкін емес. Мысалы, менің өзімнің отбасымда анам 90 жастағы әжемізді әлі күнге дейін қолында бағып отыр. Қолында отыр. Сондықтан да үлкен адамға деген құрмет, оның бәрін біз көріп өстік. Мысалы, анам әрқашан айтады, үлкен кісілердің ешқашан бетінен алма. Алдынан өтпе. Жаңағы сөзін тыңда, әрқашанда сабырлы бол дейді. Енді өмір болғаннан кейін түрлі жағдайлар болады, қателіктер де мүмкін болған шығар, жас болғаннан кейін өзімізде де. Бірақ та қай кезде де ананың тәрбиесі сол көкейінде тұрады, қай кезде де үлкен кісілердің батасын алу керек. Қарсылы, рахмет. Енді жауап берсем болады ма жаңа қарындасымызға? Жаңа айтып отырсыз ғой, негізі ер адам жаңағыдай мен ештеңе білмеймін деп шығып кетуі бір жағынан ол дұрыс емес, бірақ бұл мынандай жағдайда, егер сіздің жарыңыз ақылды, әр нәрседен шешім тауып шығып кетін болса, онда сіз жарыңызға сенесіз. Ол қазір мен анаммен өзі тартығысады. Негізі әйел адам нәзік болып келеді, жылы сөз айтсаң еркелей қояды да. Былай қарағанда бұл жерде просто жарыңа түсіндіріп бір жағын айтқан дұрыс. Ұрыспаңыздар, осылай да осылай. Бұл енді жағдайға байланысты, егер жағдай кәдімгідей ушығатын жағдай болатын болса, бұл жерде әрине ер азамат сөйлеуге болады. А егер бір түймедей нәрсе болатын болса, просто так онда барып өздері шеше алады. Жағдайға байланысты деп айта аламын. Әрбір жағдайға байланысты дейсіз ғой, иә. Құрметті қонақтар, біздің бағдарлама аяқталуға қалды. Мен Бағлан апайдан бағынан бері сұрағым келіп отыр, иә. Бағана біз айтып жатырмыз, міне кенжесімін, мен қолыма аламын анамды дейді. Бірақ дегенмен де мен баяғыдай көп естуші едім, мен жаңағы баламды емес, келіндерімнің ішінен көңіліме жайлысыммен тұрамын дейді. Сол рас па? Ол енді мүмкін әркімнің ойы әртүрлі ғой. Білмеймін оны. Анық жаңағы кенжемде тұрамын, жоқ, кенже үлкен ұлымда тұрамын демей. Әрине ол дұрыс. Жайлы келіннің қолына барамын дейді. 30 жыл бірге тұрамын. Басқа келіндеріміз бәрі бөлек, бірақ ол келіндермен де жақсы тәрбиелеп енем шығарсалды. Демек апаға жайлы келін сіз болып тұрсыз ғой. Солай. Апа солай ма? Иә. Рауза апай, сіздің пікіріңіз қандай? Менің пікірім енді қай заманда да болса да ене мен келін бір-бірімен тіл табысып тұру керек. Сіз де жайлы келіннен тұрасыз, таңдайсыз. Шаңыраққа келгеннен кейін сол үйдің тілеуін тілеп, күйеуін сыйлап, енесін сыйласа, келін ақылды болу керек қой мына жерде. Сонан кейін тегі тіпті ақылды келін
қайта енені өзің мектебіне кіргізіп басын. Жақсы, рахмет. Шаңырақ көтеріліп. Кір білдіргендеріңізге рахмет. Біздің бағдарлама таяп қалды бітуге. Ене мен келін арасындағы әңгіме бұрыннан бар. Бірақ ене мен келін бір-бірін сыйлап шаңырақтың шайқалмауын басты қағида деп білу керек. Дәл қазір эфирде ақпарат ұлттық арна қосулы болсын.